Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін алдыңғы сабақты жалғастырамыз. Алдыңғы сабақта біз план бойынша, жоспар бойынша қабырғаларын көтеріп 3D көлемде терезелерін модельдеген болатынбыз. Енді ары қарай бізде есіктер және еден, шатыр барлық нәрселер жасау керек болады. Так, қазір ең оңайынан бастайық. Еден жасайық. Ол үшін бізге мына видтан шығып, жоғарыдан қараған планның видіне кету керек. Топқа, то есть. Мында ауысамыз. Alt W. Сосын create создавать деген create свитогынан ішінен план таңдап аламыз. Обязательно геометрия тұру мүмкін. Сізде басқаша болып тұру мүмкін. Мысалы shapes или болмаса lights. Геометрияда болу керек. Геометрия стандарт примитив. Ішінен план. Привязка қосылып тұру керек. Жоғары жақтан ұстаймыз и соңына қарай тастаймыз. Бізде план түсті. Ол бұлай көрінеді. Нөлевой биіктікте түскендіктен ол жаңағы тура астына түсіп тұрады. Егер сізде жоғары немесе төмен түскен болатын болса, онда ол қабырғаңыз не биік, не жоғары. Кез келген объект создавать етілген кезде ол нөлевой биіктіктен создавать етіледі. Мысалы, сфера. Барлығы нөлевой. То есть центрі, мысалы, Z, X, Y. Орталық координатасы pivot центрі ортасында тұрады. Нөлевой биіктікте. Так. План. Модификаторға кіреміз. Ішінде сегмент менде бір түр. Сіздерде автоматты түрде 4 сегмент тұру мүмкін. Соны бірге ауыстыру керек. Ол 4 деген бұлай көрінеді. Планнан қараған кезде жоғарыда план создау дегенде сізде осындай көп сегменттер шығып кететін болса, бөлінген бұлай сетка болып тұр. Значит, ол жерде сегмент саны 4 болып тұр. Автоматически негізі настройка бойынша 3D Max'та 4 сетка тұрады. Бірге ауыстырасыздар. Так, бірге ауыстырдық. Бізде еден бар. Ендігі мәселе escape басам. Кез келген жерді бастым. Мынау кез келген объекттің басқан кезде мынандай не пайда болады? Pivot центр дейді. Осыны. Pivot нүктесі немесе опорный точка дейді. Кез келген объектті қозғалту үшін осындай несі бар. Сіздерде настройка бойынша, егер мысалы сразу бәрі бірдей осылай жанып тұратын болса, ол кез келген барлық ось бойымен қозғалу мүмкін. Кеңістікте бір какой-то заңдылықсыз қозғалу мүмкін. Оны настроить ету үшін snap snap'ның белгісіне мышканың оң батырмасын басамыз. Сосын options деген кіреміз. Options кіреміз и мына жерде мынаны алып тастау керек. То есть мынау тұру керек, мынаны алып тастау керек. Жабамыз. Сол кезде бір остың бойымен ғана қозғалтуға мүмкіндік болады. Так. Енді бізге есік жасау керек. Ол үшін қабырғаларды белгілейміз, полигонға өтеміз. Жоғары жағындағы полигон, мынау ені бірдей ғой, дәл сол есіктің жоғары жағын белгілеп аламыз. Shift батырмасын басып тұрып, төменге қарай былай түсіреміз. Clone to object болу керек. Окей. Полигонды өшіреміз. Жаңағы объектке көшеміз. Қараңыз. Ескі объекттің pivot центрі. Мынау жаңадан біз объектті мына қабырғаны объектісінен алдық қой. Міне pivot центр мына жерде тұр. Жаңа содан бөліп алған элемент жаңа объектке бөліп алған кезде shift батырмасын басып жылжыту арқылы. Сол кезде ол мынау полигон. Қараңыз. Бұрынғы объекттің pivot центрін көшіріп алды. То есть иерархиясы. Сондықтан оны өзіне алып келіп, бізге удобны болу үшін өзімен жұмыс жасауға көндірді. Мына точканы өзіне алып келу керекпіз. Ол үшін біз қайтеміз. Өткен жолы терезе жасаған кезде мен көрсеткен болатын. Бүгін тағы да дұрыстап көрсетем. Иерархияға кіреміз. Міне pivot. Effect pivot only. Осыны басамыз. Сосын center to object дейміз. То есть
мына жерден өзінің центріне түсе алды. Affect Pivot Only'ді өшіреміз. Кез келген жерге басамыз да, и ары қарай жұмыс жасай беруге болады. То есть мынау центрінде тұр енді. Бізге не істеу керек те, есікті, мынау есіктің проемына келтіру керек. Қазақшасын білмедім, проемды қалай болатын. Проем. Комментария жазыңыздар, если что. Проем не екен. Так, шеттен қараймыз. Жоғарғы фронтальный видке өтеміз де, былай жасаймыз. Астындағысын белгілеп аламыз, және еденге дейін алып барамыз. Каждый раз мынау 3D Max'та жұмыс жасаған кезде бір объектпен жұмыс жасап, мысалы полигонмен немесе border или edge или vertexпен жұмыс жасаған кезде элемент кез келген болсын снимать етіп отыру керек. Мысалы полигонны выделить еттім, жылжыттым деген сияқты, кейін қайтадан өшіріп қою керек. Неге десеңіз, басқа қазір мысалы қарапайым болып өтіп отырық, жеңіл қылып үй жасап отырық. Кейіндері мынандай қиын объекттер жасаймыз. Мысалы мынандай или болмаса мынандай объекттер жасаған кезде полигон саны бұл жерде көп болады. Мысалы мынау трубаның өзінде бірнеше полигон болады. Мысалы бізде үйде азғантай ғана полигон тұр. Мысалы терезенің шетінде рамка 4x4 мультфильм сияқты болып тұр қазір. Біз кейін жұмыс жасаған кезде супер реалистичный картинкаға әрекет жасаймыз. Кәдімгідей шын өмірде бар сияқты. Мысалы мынандай. Мынандай жұмыс жасаған кезде мына жерде бір лампаның өзінде қанша полигон бар. Мынау ағаш мына жерге бүктелген кезде бірнеше полигондар болады. Осының бәрін жұмыс жасаған кезде полигондар саны көбейеді. Сондықтан каждый раз бір қырымен немесе полигон немесе точкамен жұмыс жасаған кезде жұмыс жасап болған соң сразу өшіріп тастау керек. Так, алдық. Яғни енді сәл ортаға қарай кіргіземіз. Жоғарыдан қараймыз есікті. Кішкене жылжытамыз. Мына жерге қойып қойсақ жетеді. Так, енді ары қарай не істейміз? Полигондық жүйеге өтеміз, белгіледік. Терезе сияқты инсет жасаймыз. Инсеттікін. Так, қанша қоямыз? Бір 30 қойсақ жеткілікті. 30 ол 3 сантиметр, 30 миллиметр. Және экструд жасаймыз сразу осы жерден. Экструдты бастық. 3000. 3000 сыртқа шығып кетті. Бізге минус 3-ке кірген дұрыс. Минус 40. Жету керек. Окей. Галочканы басамыз. Кез келген жерді бастық. Кейін өшіріп қоямыз сразу полигонды. Бізде есік сияқты бар. Так, ендігі мәселе есікті кішкене сәл де болса да әдемі қылып қояйық. Ол үшін полигонны белгілейміз, ортасын белгілейміз. Мынау шетінде тұрған рамка болып қала берсін, есіктің рамасы дейді ғой. Солай болып қала берсін, мынау өзі есік болсын. Так, ол үшін бізге осыны бөліп алу керек бізге. Инсет жасасақ, осы жерден қазір көрсетемін не үшін екен. Бір 8 миллиметр қалдырайық. Окей. Дәл осы тұрған кезде мына полигонды бөліп алуға болады. Астыға қарай түсеміз, полигон выделить етіп тұр. Инсеттен кейін қараңыздар. 8 миллиметр шықты. Жаңа бір рамка, бірінші рамка 30 болды. Одан кейін ішке қарай 20 или 40 болды. Одан кейін былай 8 миллиметр, іште қалған нәрсені біз бөліп аламыз. Так, мына жерде detach деген бар. Detach, бастық. Окей. Қараңыздар. Мынау рама өзі қалып кетті. Былай жылжытып көрсек болады. Рама өзі қалып кетті. Ішіндегі есіктің полигоны іште қалып кетті. Ctrl-Z.
есіктің өзін белгілейміз, полигонда бөліп алған. Сосын edge'ге өтеміз, қырлармен жұмыс жасаймыз, ребрамен. Екі жағын белгілеп алдық. Сосын жұмыс жасауға ыңғайлы тағы бір функция бар. Мышканың оң батырмасын басамыз, сосын hide unselected. То есть бізде белгіленмеген нәрселердің бәрін жасырып тастайды. Қабырғалар, терезелер, және еден деген сияқты. Hide unselected басты. Тек есіктің өзі ғана қалды, қазір жұмыс жасап отқан. Так, осы жерден connect жасаймыз. Connect біреу жеткілікті бізге. Есікте кішкене төмендеу болады. Дәл осы жерден Z-тен былай. Көз, оп. Так, мына жерден кішкене асты қарай жылжытамыз. Окей. То есть бізде есіктің астыңғы үстіңгі бөлігі. Сосын не жасаймыз? Так, полигонға өтеміз, барлығы белгіленеді. Белгіленбеген болса, Ctrl-A басамыз, екі полигонда белгілену керек бізде. То есть мен полигон деп айтып отқан нәрсем, мынау каждый бір төртбұрышты, оны полигон дейміз. Так, то есть сегмент, әрбір детальдің, объектінің сегменттері болады. Мысалы, төртбұрыш болатын болса, төртбұрышта қанша полигон болады? 6. То есть бір сегменттік 6. Жан-жағында қырлары, болғанда, жан-жағында қаптап тұрған қабырғалары, және төбесі, және асты. Коробканың 6 полигон болады. Түсінікті ғой, полигон не екен? Түсінбесеңіздер комментарияға жазыңыздар, дұрыстап түсіндірем осы сабақты. Мен ойымша түсінікті деп ойлаймын. Так, белгіледік, енді insert жасаймыз. Insert есікке келтіру үшін by полигон деп жасап қояйық. By полигон. Так, мына жерге 150 деп жазайық примерно. 150. Мәне. Окей. Сосын bevel қолданамыз. Bevel деген қараңыздар қалай жасайды. Міне, жаңағы полигонды сыртқа қарай шығарады. Сосын пеленка дейді, сондай эффект жасап береді бізге. Қатты бізге керек емес, көтеріп. Хотя ішке болса да әдемі көрінеді негізі. Ладно, мынаны бітейік. Ал мынаны бізге ішке қарай кіргізді. Окей. Так, бізде есік мынандай болды. Қайтадан insert жасаймыз. Insertті бұл жолы бірақ оңға қалдырайық. Enter. Галочка бастық. Астында сол қайталап жатыр. Тағы да бір bevel жасаймыз. Бұл жолы бірақ мынау -5 емес. 10 болып тұрсын. Онаны -20 дейік. Бізде хотя бы хоть какой бір есік бар. Unhide all. Так, есіктің сыртқа. Мынау негізі сыртқы есікке емес, ішкі есікке көбірек жарайды. Сыртқы есік басқаша болу керек. Жарайды, осылай қалдыра берейік. Так, белгілейміз, сыртын белгілейміз. Так, іште бұлай қаңқалап тұр, бірақ іште де бұл объект бүтін болу керек. Соның себепті біз аламызда оны симметрия жасаймыз, терезе жасағанда. Естеріңізде ғой, мына жерде терезе. Іштен де терезе, сырттан да терезе. Бір бетін жасап алдық та, бір полигондан. И симметрия жасап жүрдік. Так, мынаны өзін аламыз да. Hide and selection. Жалғыз өзін қалдыра алайық. Кішкене толщина берейік болған. Borderға өтеміз. То есть edgeға өтеміз. И хотя border менде болу керек.
бордермен толықтай айналдыра белгілеп алды. Солай тұр, shift'ті басамыз да былай жылжытамыз. Так, snaps жасап кетіп отыр. Осылай тұра берсін. И осыны жоғары жақтан симметрия модификаторын қолданамыз. Так, modify, модификацияны list дейді, мына жерден кіреміз ішінен. Симметрияны таңдап аламыз. Симметрия бастық. Енді қай ось бойынша тұр? Қараңыз, симметрия бізге былай көрсетіп тұр. Бізге былай керек. То есть мына есіктің модельдедік қой. Екінші жағына сондай есік болу керек. Ол үшін симметрияның өз настройкасына кіреміз. Модификатор листтің ішіне симметрия деп жазылып тұр. Плюсикті басамыз, mirrorға кіреміз. Mirrorға кіремізді. Angel snaps toggle осыны қосамыз. Және осыны настройт ету керекпіз. Өйткені қараңыз, бізге былай тұр, біз оны бұру керекпіз. Но симметрияның осі болып тұр. То есть мына ось былай жатыр. Бір беттен алды да екінші бетке қайталып тұр. Екі жаққа стрелка көрсетіп тұр. Біздің мынау сары сызығымыз есіктің бойымен жату керек. Сол кезде мына алдыңғы фасадты екінші жағына қайталайды. Оны бұру үшін мына mirrorға кіру керек. Сосын мына жерден Angel Snap Toggle'ды қосамыз да бұны настройт ету керек. Ол үшін дәл осы значокқа мышканың оң батырмасын басамыз. И Angel 90 градус қойып қойған екенбіз. Осылай тұру керек. Өшірдік. И кнопка E немесе мынау Select and Rotate. Айналдыру. Rotate. E деген кнопканы бассақ, автоматты түрде ауысады. Немесе осыны бассақ. Так, сосын бұрамыз. Бұрдық, жоқ болып кетті. Неге? Flip дегенді басу керек. Так. Ось сыртта тұр. Значит, барлығы дұрыс болған бізде. Сосын W кнопкасын басамыз. Жылжытуға қайттан. Бұлай, көрдіңіздер ме? Жоқ болып кетті. Бұлай бар. Бізде жаңа біріншісінде flipті баспай тұрған кезде жоқ болып кетті ғой. Міне, осындай. Так, мына фасадты бізге мына жақтан шығарып беріп отыр. Жоғарыдан қараймыз. Топқа өтеміз. Alt W арқылы топқа өтіп, жоғарыдан қараймыз. Жоғарыдан ыңғайлы болады. Бұлай жақындатып, есіктің қалыңдығына дейін алып барамыз. Примерно көз жоғары. Бұлай қалдырдық. Сол кезде бізде мынандай пайда болды. То есть бірінші фасадты симметрия модификаторы арқылы екінші бетке қайталадық. Бізде есік дайын. Так, mirrorды басып өшіреміз. Симметрияны жабамыз. Кез келген жерге баса саламыз. Енді қарап көрейік. Unhide all деу керек. Мышканың оң батырмасын басамыз. Жаңағы жасырып тастаған нәрселерді қайттан көрсет деу керек. Unhide all. Так, есік бар. Рамасы. Рамасы тоже бізде қуыс. Сондықтан бұны рамасын бөлек белгілеп алайық. То есть өзін тоже симметрия жасаушы керек болады. Бізде қараңыз, рама қандай болып тұр состояниесі. Бір беті бар, екінші жағы жоқ. Раманы өзін белгіледік. Бордерға кіреміз. Бордерға кіріп, раманың сыртқы жағын белгілейміз. Белгілеген кезде былай сырты түсу керек. Дәл жаңағыдай shift батырмасын басу арқылы былай созамыз. Создық. Vertexке өтеміз. Жоғары жақтан қараймыз. Жоғары жақтан қараймыз. Мынаны белгілейміз. Сыртындағысын созғанымызды. Міне қараңыздар, қалай болып отқан. Белгіледік. Мына точкаға алып келу керекпіз. Енді жалпылама бәрін белгілейміз да, кішкене созамыз, қалыңдату керек. Так, енді қарап көрейік. Дәл осыған қайттан симметрияны пайдаланамыз. Модификатор. Дәл жаңағыдай симметрия мына осьте тұр бізге. Міне, көрдіңіздер ме? Ортасына сызық тұр. Бізге
мына екі сары стрелка наоборот былай жату керек. Y осімен қойдым. Мына жерде Y көрсетіп тұр. Осылай жату керек. Так, кіреміз mirrorға. Айналдыру. Хоп, айналдырдық. Так, бізге сырт жағы, мынау ішкі жағы айналдырып жібердік. Флипті басамыз. Ісін жылжыту деп қарап көреміз. Примерно осылай жасайық. Так, симметрия мысалы мына жерде қайтадан модификатордың ішінде тұр. Дәл осы жерден қайтадан edit poly'ға айналдыруға болады. Мышканың оң батырмасын басып convert to editable poly дейді. То есть мынада уже таза. Жоғарыдан қараймыз. Біздің есіктің рамасын жерге орнатамыз. Так, точканы белгілейміз. Ішкісін белгілейміз да. Мына жерге дейін орнатамыз. Так, кішкене шығарып қойсақ та әдемі көрінеді негізі. Былай іш жақтан тағы. Есіктің рамасы дейді ғой, обрамление дейді орысша. Есіктің жақтаулары дей ма. Так, бізде есіктің несі бар. Енді осы нәрсені ішке копировать ету керек. Раманы белгіленіп тұр. Есіктің өзін контролға батырмаса басып тұрып, есікті басамыз. Сонда есік, рама бәрі бірге белгіленді. Жоғарыдан қараған көрініске өтеміз. Shift батырмасын басу арқылы мына жаққа копиясын жасаймыз. Копия тұру керек мына жерде. Окей. Сосын бұрыштан ұстаймыз. И мында қоямыз. Так, қараңыздар. Бізде сыртқы есік 90 болған, ал ішкі есік 70. Сондықтан мынау есік оған үлкен болып тұр. Editable poly'ға кіреміз. Точкаға өтеміз. Барлығын түгелдей белгілейміз. Сосын X осі бойынша бізге былай жылжыту керек қой. X осі бойынша былай жылжытып аламыз да. Чтобы привязка сақталып қалу үшін есінде. Қазір сары болып жанып тұр, активный. Сосын ұшынан ұстаймыз да есіктің примерно мына жерге қоя салайық. Сыртындағысын жасайық бірінші. Сыртындағысына байланысты ішіндегісіне жасаймыз. Ұстадық. X осі бойынша активный болып тұр. Бұрышынан ұстап, бірден есіктің несіне қойсақ болады. Так, бізде есік кішкене мына жақтары ашық болып тұр екен. Editable poly режимге мына жерден өтеміз. Точкаға өтеміз. Бір шетіне, так, бір шетіне емес, общий былай алып. Өйткені мынамен расстояниесі бар. Бұзылып кетуі мүмкін. Бұрышынан ұстаймыз, мына жерге жабыстырамыз. Дәл солай екінші жағында. Ортасындағы узормен бірге аламыз. X осі активный болып тұрып, бұрышынан ұстаймыз. Мында қоямыз. Вертексті өшіреміз. Өшірдік. Автоматически не қойылды. Симметрия. Так, мына бір жаққа шығып тұр, бір жаққа кіріп тұр. Осыны исправить ету керек. Y осі бойынша ұстаймыз да, кішкене сыртқа қоя саламыз. Мына жақта қатты шығып тұр екен. Жоғары жағын нүктеге өтіп, жоғары жағын белгілейміз да, тоже кішкене кіргізіп қоямыз. Мынау жылжытқан кезде мына привязка жұмыс жасап кетуі мүмкін, снап жабысып қалуы мүмкін басқа объектілерге. Сол үшін кнопка S бас қойсаңыз өшіріп кез келген жерге дейін қоя беруге болады. Қойдық, бәрі дұрыс. Вертексті өшіреміз. Енді қараймыз, іште есік бар, залдың есігі. Мынау бізде зал еді ғой, екі терезесі бар. Дәл осыны аламыз. Ctrl-ды басып тұрып, сыртындағысымен аламыз. Топқа өтеміз. Белгілеп алдық мынау. То есть бір объект, потом Ctrl, екінші объект. Мысалы, топқа өтіп, осы жерден де белгілеп алуға болады. Есікті бастық, потом Ctrl, перне тақтадан Ctrl батырмасын басып тұрып, екінші объект. Есіктің обрамлениесін басамыз. Екеуі белгіленді. Shift батырмасын басу арқылы X осімен
мына спальный комнатаға копия жасаймыз. Окей, копия тұру керек. Окей. Сосын привязканы қосу керек. Мен батырмама. Сосын тағы айтып кететін нәрсе, 3D Max бағдарламасына жұмыс жасаған кезде бір қолыңыз мышкада, екінші қолыңыз перне тақтада болу керек. Так, S кнопканы басам, привязка қосылды. Так, шетінен ұстаймын. Мына шеттен ұстаймын да, мұнда қоямын. Есік ровно тұр. Қараймыз, тексеріп. Екінші есік тұр, спальныйға. Іштен қарағанда былай, сырттан қарағанда былай. Есіктің ручкаларын кейін жасаймыз. Қазір қарапайым, жылдам көрсетіп жатырмын. Дәл сол есіктерді тағы да жоғары жақтан қарап тұрып, белгілеп алдық. Есіктің өзін белгіледік, обрамлениесін белгіледік. Контролды басып тұрып, екеуін бірге. Сосын shift батырмасын басып тұрып, копиясын жасаймыз. Мұнда қойдық. Копия тұр. Окей. Сосын бұны айландыру керек. Так, привязканы қосамыз, өйткені ол жерде 90 градусқа настройка тұр. Егер привязканы қоспай айналдыратын болсаңыз, қараңыздар. Мына жерде цифра шығып тұр, қанша градусқа айналып отқан. Бірақ бәрібір ыңғайсыз, өйткені 90 бүйтіп отырасыздар. Оны привязкамен айналдырған қайда ыңғайлырақ. Сондықтан привязканы қосамыз, привязканың ішінде уже автоматты түрде 90 градус настрой. Жылжытамыз былай. Айналдырдық, то есть. Сосын қайттан жылжытуға өтеміз. Өшіріп қоя салайық. Так, қараңыздар. Осьтің бойымен жылжытуға болады. Сосын X және Y жазықтығында. Міне қараңыз. X, сосын Y жанып тұр, е? Сосын X пен Y-дің мұны жасыл мен қызыл. Екеуі былай жылжытуға болады. Осы жерден ұстауға болады. Бұрыштан ұстаймыз. Да қоямыз. Так, мына жерде уже асхананың бөлмесі. Мынау сыртқы есік 90 болса, мынау, кажется, 800 болды бізде. Сондықтан қайттан настройт ету керек болды. Так, обрамлениесін ұстадым. Точка 1. Алдық, жылжыттық. Сырт жағынан ұстадым да, есікке дейін алып бардым. Сосын есіктің өзіне кірем. Editable полеға кірем. Точкаға өтем. Бұлай белгілеп алдық. Y осымен тұр, активный. Мұнда қойдық. Потом точкадан өттік. Тастадық. Қайттан өзін автоматын тұр. Так, есікті сәл сыртқа қарай жылжытамыз. Есіктің өзін сәл сыртқа қарай жылжытамыз. Сосын обрамлениені тоже сәл сыртқа шығарамыз. Іштегісін кіргіземіз. Өйткені мынада қабырғаның толщинасы басқаша. Сырттағыдан қарағанда. Осы жерге дейін қойдық. Тоже былай қойдық. Қарап көреміз. Так, коридорда есік тұр. Дәл сол есікті санузелға конвертетеміз. Белгіледік. Обрамлениесін белгіледік. Қараймыз. X, Y жазықтығы бойынша ұстаймыз. Ой. Shift батырмасын басып тұрдым кеттім. Копия тастадық. X пен Y бойынша былай ұстап алам. Бұрыштан аламда мұнда қоям. Так, мұнда уже кішкентай есік екен. То есть, значит, мынау есіктерді тупо копировать етіп алсақ, жетіп жатыр. Екеуін белгіледім. Shift-мен копировать еттім, қойдым. Потом бұруға привязканы қостым, айналу привязкасын. Айналдыруды бастым. Бұлай бұрып алдым. Өшірдім, қайттан жылжыту. Мұнда ұстаймын, мұнда қоям. Так, шетінен ұстаймын, мұнда қоям. Мынау сыртқа қарай бәрібір үлкен екен. Точкамен белгілеп алам, жылжытам. Так, бұрышынан ұстаймын да, мұнда қоям. Кішкене жылжыта қойып, бұлай. Бәрібір үлкен. Келтірдім рамканы. Есіктің өзін сыртқа қарай сәл жылжытамыз.
есік раманың ішіне кіріп тұр. Полеға кіреміз, точкаға өтеміз. Мына жағын белгілейміз. Y бойынша ұстаймыз да шетіне түсіреміз. Точканы жібердік. Бізде барлық есік дайын. Мына еденді жоғары қарай копировать етуге болады. Шеттен қараймыз. Shift батырмасын басу арқылы мына жерден қарап. Мына жерден без разницы вообще. Мына жақтан да жасау болады. Мына жақтан ыңғайлырақ. Shift батырмасын басып тұрып, еденді жоғары қарай копировать етем. Копи түсті. Жоғарыдан қарап жабылып тұр. Hide selection. Бізде черновой отделка бар. Қош, сау болғанша. Так, қоштаса алмай қалдым даже. Жасайын ба, жасамайын ба? Қарап көрейік. Сабақ қанша уақыт жазылып отыр? Жарты сағат екен. Ладно, жеткілікті. Сабақтың өзі біраз уақытқа. Осыны жасауды үйреніңіздер, қолдарыңыз машықтансын, әбден үйренсін. Мынау мен қалай айналдырып қарап жатырмын, соны тағы да түсіндіре кетейін. Мышканың колесикасын бассақ, мынандай қол пайда болады. Alt кнопкасын басып, мышканың жаңағы колесикасын басатын болсақ, бұлай айналдыруға мүмкіндік пайда болады. Колесика алдыға, артқа осылай жылжиды. То есть Alt батырмасын басу арқылы бұлай қарауға болады. Артқа қарап, алдыға жақындап деген сияқты. Біраз қарап, бүйтіп неғыңыздар, қолды үйреніңіздер. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар. Келесіде әлі жұмыс көп. Жақсы.